Сол сториске шықпағаным сол. А так вроде нормально бәрі. Солай, өздеріңіз қалайсыздар? Сол, дальше бір жаққа бару керек бүгін кешкісін. Че-то ішім пысып жатқаным бар енді, шынымен де ішім пысып жатыр. Үйде жатып, сол бір жаққа шығып қайтсам ба деген ой болып тұр. Бір шетелге шығып кетсек па, бір елге барып қайтсам ба деген ой болып жатыр. Соны қай жаққа барып қайтсам? Бірақ өзімізде ыстық, ыстық бола тұра, ыстық жаққа баруға тоже особо желание болып тұрған жоқ. Соны білмеймін енді. Типа іздеген түрің ба, типа? Еще бойым жетпейді. Секіріп көргенше. Ой, қалайсың? Кеп қалдым деген жай. Қалайсыздар? Мен деген үйдемін енді. Бүгін сол ағам мен жеңгем шығарып салып, Таразға шығарып салды енді, кетті. Үйде кішкене бала шаға болып, у шу болып қалған еді. Енді кішкене өзіміз қалып, тынышталып қалғанымыз бар. Сол сториске шықпағаным сол. А так вроде нормально бәрі. Солай, өздеріңіз қалайсыздар? Қыздар, мен маникюрге шықтым. Тырнағым кәдімгідей өсіп кетті, мына қарай, тырнағым өсіп кеткен. Сол, дальше бір жаққа бару керек бүгін кешкісін. Че-то ішім пысып жатқаным бар енді, шынымен де ішім пысып жатыр. Үйде жатып, сол бір жаққа шығып қайтсам ба деген ой болып тұр. Бір шетелге шығып кетсек па, бір елге барып қайтсам ба деген ой болып жатыр. Соны қай жаққа барып қайтсам? Бірақ өзімізде ыстық, ыстық бола тұра, ыстық жаққа баруға тоже особо желание болып тұрған жоқ. Соны білмеймін енді.